8 жастағы қазақстандық балақай Гиннес рекордтар кітабына енуі мүмкін. Бекнұр Жәнібекұлының есім сойы рекорд авторы емес, қатысушы ретінде қалады. Балақайдың қолына әлемдегі ең кішкентай функционалдық протез салынған. Ең қызығы, аппарат кәдімгі лего конструкцияларынан жасалған көрінеді. Бегінілі әлі кішкентай болса да көп адаммен танысып үлгірген. Отбасылық альбомында тіпті Хиллари Клинтонмен түскен суретті көруге болады. Что я могу тебе погибать штуки и с этим луком, а сначала я не смог. Ну ты теперь уже учишься потихоньку. Я видела, ты даже бусинку можешь поднять, маленькую. Да, я это учусь, как это использовать. Мына Бекнұрдың супер қаһарманмен кездесуінен алынған кадрлар. Супер қаһарман деп отырғанымыз 22 жастағы Дэвид Агилар, болашақ биоинженер. Андоралық жас жігіт лего конструкторлар негізінде бірегей протездер жасаумен айналысады. Дэвид мұндай аппараттардың алғашқысын өзіне әзірлеген. Бекнұрдың жайын білгеннен кейін ол балақайға протез жасап шығарған. Болашақ биоинженер қиын болған жасырмайды. Оған аппарат өлшемінің кішкентай болуы себеп. Бекнұрға протез жасай бастағанда ол да мен сияқты айналдына тұрып күлімдесе екен деп армандадым. Бұған дейін бір қолым жоқ болғасын өзімізді басқалардан өзгеше сезінетінбіз. Алайда протез таққанда мәселе басқа деген түсінесің. Негізі жер бетіндегі адамдардың барлығы әртүрлі. Оған қолдың бар жоғы қатысты емес. Бекнұр басқа балалар секілді мектепке барады, пойыздарға қызығады, YouTube-та өз каналы бар. Қазір қолына протез жасап берген Дэвид Агиларға еліктейтінін байқауға болады. Причем в школу он этот протез носил один раз. Бекнұрдың бойында сенімділік пайда болды. Бұрындары кейде мектептен жылап оралатын. Неге мен басқа балалар секілді жүгіре алмаймын деп айтатын. Қазір менде басқаларда жоқ керемет дүние бар деп ондайға көңіл бөлмейтін болды. Дэвидтің Hand Solo деп аталатын протезі әзірге Бекнұр секілді балалар үшін жалғыз мүмкіндік. Өйткені қазіргі аппараттар тым үлкен, салмағы да ауыр. Әлі қатаймаған омыртқаға зақым келтіруі мүмкін. Енді жақында Гиннестің рекордтар кітабының өкілдері Дэвид Агилардың жаңа жұмысын қарастырады. Рекорд тіркелсе, 8 жастағы қазақстандық балақайдың тағып жүрген аппараты әлемдегі ең кішкентай функционалдық протез болуы мүмкін. Ернат Мелісұлы, Жұлдыз Атагелдиева, Әлия Сыздықова, хабар 24, Страсбург, Франция.